Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақтайым. Бүгінгі видеода біз комната ойнайтын боламыз. Ал ендеше, осы джекпоттағы инкубатордағы қай XM8 жақсы екендерін айтсаңыздар, мен соны алатын боламын. Жасылы ма, әлде қызыл ма, қайсысы жақсы екенін айтсаңыздар, мен соны алатын боламын. Сіздердің барлығыңызға рахмет, менің каналымның дамуына үлкен үлестеріңізді қосып жатырсыздар. Шын жүректен рахмет барлығыңызға. Біз әлі де видеоларды түсіріп, қанша белестерді бағындыратын боламыз. Сіздерге көп көп рахмет. Ал олай болса, біз видеоға ораламыз. Айтпақшы, каналға тіркеліп, лайк басып, колокольчикті шертіңдер. Сол кезде менің видеомның ең алғашқы көрушісі сен боласың. Ал ендеше, видеоға оралайық.